Бүгін еліміз 4-ші маусым мемлекеттік рәміздер күнін атап өтті. 1992 жылы тап осы күні тәуелсіз Қазақстанның жаңа мемлекеттік рәміздері алғаш рет бекітілді. Айтулы мереке біздің өңірде де ұлықталды. Орталық саябаққа жиналған көпшілік гимнді орындап, ту көтеру рәсіміне қатысты. Мыңдай адам бас қосқан мерекелік шара туралы әріптесім тарқатсын. Ақтөбеліктер бүгін ертемен тұңғыш президент атындағы орталық саябақтағы ту тұғыр алаңына жиналды. Салтанатты шара еліміздің әнұранымен басталды. Аймақ басшысы Асхат Шахаров өңір жұртшылығын атаулы мерекемен құттықтады. Мемлекеттік рәміздер еліміздің егемендігін, құндылықтары мен біртұтастығын бейнелейтін қасиетті нышандардың бірі екенін білесіздер. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы ел таңбасы мен және гимні мемлекетіміздің күллі әлем алдында көк байрағымен ерекшелейтін биік құндылық. Мемлекет басшысы, көк байрағымыз, ел таңбамыз және әнұранымыз күллі халқымызға қастерлі нышандар. Біз үшін тәуелсіздік ең қымбат құндылық, ал туымыздың желбірегені, асқақ желбірегені осы биік мәртебе деп атап өткен болатын. Осыдан 32 жыл бұрын туымыз 1200 нұсқаның ішінен таңдалып алынған еді. Ал елтаңба 245 жобаның арасынан үздік деп танылды. Алғашқы әнұран 750 нұсқа ішінен іріктелді. Көп арасынан ең үздік шыққан нұсқалардың иелерін бүгінде халық мемлекеттік рәміздердің авторы ретінде таниды. Бұл елдігімізді нығайта түсетін мереке дейді ақтөбеліктер. Енді мына халықтың көңіл күйі мерекелік, өте керемет. Бұл біздің қастерлі мерекелеріміздің бірі, өйткені біздің мемлекетіміздің символы, әлемге танытатын мемлекеттік символдар. Сондықтан да біз әрбір қазақ, әрбір қазақстандық осы күнді қастерлеп, жақсы тойлау керек. Өйткені бұл біздің айтқанда бүкіл әлемдегі, бүкіл әлемдік аренадағы біздің Қазақстанды көрсететін символдық белгіміз. Сондықтан да осы барша қазақты, қазақ елін осы символ күндермен, рәміздер күнімен құттықтаймын шын жүректен. Бүгін жалпы қазақ елі үшін үлкен мереке деп ойлаймын, өйткені мемлекеттік рәміздеріміз біздің еліміздің паспорты, елімізді бүкіл әлемге танытатын рәміздер. Сондықтан да бүгін өте үлкен іс-шара. Осы іс-шараға әскери бөлімнен және гарнизоннан 100-ден аса әскери қызметші қатысып отыр. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көк байрағымыз биікте желбірей берсін. Туымызды тік ұстау әр азаматтың перзенттік парызы. Әсіресе халықаралық деңгейде облыс ел намысын қорғап жүрген жастар үшін бұл сезім ерекше. 7-ші сыныптан бастап математика шұғылданам. Мен көптеген олимпиадалардың жеңімпазы атандым. Атап өтсек, Жәутіков атындағы математика олимпиадасы, Жібек жол математикалық олимпиадасы, Азия тынық мұхит математикалық олимпиадасы және юниорлық Балқан математика олимпиадалары. Біз халықаралық олимпиада жеңгенде өзіміздің туымызды сахнаға бірге алып шығамыз. Яғни бізді туымыз басқа елдерге көрсетіп, басқа ел өзіміздің елімізге деген мәртебені асқақтатып көтеріп тұрамыз. Мемлекеттік рәміздер осы елдің әр азаматы үшін маңызды болу керек. Қызметпен қатар спортпен шұғылданамын. 25 жыл бойы талай спорттық жарыстарға қатыстым. Еліңнің туы көтерілген сәтте кеудеңді ерекше мақтаныш кернейді. Көк туымыз желбіреу үшін аянбай еңбек етеміз. Ту көтеру рәсіміне 1000-нан астам ақтөбелік қатысты. Мерекеде патриоттық әндер шырқалды. Райгүлен Шыбай, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.